Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Екі жыл бұрынғы су тасқынынан зардап шеккен Ғабиден Мұстафин атындағы ауылдың тұрғындарының кейбірі әлі күнге дейін баспанасыз жүр. Сонда олар қайда күнелтуде? Топар елді мекенінде қыстың қақыған аязында бүтіндей бір отбасы далада қалды. Саколы жанұясының үйі 4 ақпан күні өртенген болатын. Тілсіз жау көпбалалы отбасының жалғыз баспанасын түгелдей шарпып үлгерген. Оқыс оқиғадан кейін бұл жанұя мүшелерінің тек үстеріндегі бір қабат киімдері ғана қалған. Балаларын ойнауға жібермейміз деп үрейленген тұрғындар тәртіп сақшыларынан көмек сұрайды. Октябрь ауданының бірқатар мөлтек аудандары қаңғыбастар мен маскүнемдердің тұрағына айналған. Ел ішіндегі маңызды жаңалықтардан бастайық. Бір түннің ішінде жүздеген баспананы тасқын суы шайған Қарағандыдағы Ғабиден Мұстафин ауылы тұрғындарының кейбірі әлі үйсіз жүр. Осыдан 2 жыл бұрын табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккен отбасылар үйді қойып, қордан бөлінуі тиіс ақшаны да көрмегендерін айтады. Мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатып берсін. Не деуші еді, сабыр түрі саралты негізі тостым. Енді әтеу береді ғой. Бұл жақта даже көп кісілер. Ну, 2 жылдай ма? 2 жыл, 14-15, наверное. 2 жылдай, наверное. 2 жыл болған жоқ әлі. Миллиондаған ақшаларын алмаған тұрғындардан уәде етілген пәтерлерін күтіп жүргендер көп. Үйі суға кеткен Татьяна Филиукованың анасы қартайған шағында 1 жыл бойы жақынның үйін жағалап жүр. 1,5 жылдан бері 4 қабырғасы ғана қалған баспанасын жөндейміз деген басшылардан әлі хабар жоқ деп қапалы. Ал шенеуніктер қордағы ақшаның аздығына байланысты бәріне бірдей көмектесе алмаймыз деп отыр. Это семьи, те, которые құжаттарын рәсімдеп үлгермеген, немесе 2 баспанасы бар адамдарға үй салуға бюджеттен ақша бөле алмаймыз. Оларға арнайы қор құрылған. Кейбірі үй тұрғызудан бас тартып, ақшалай көмек сұраған. Бүгін ғана 2 жанұя тиесілі ақшаларын алды. Су тасқыны болған жылы құрылған көмек қорының көмегін қанша отбасы көрмеген? Шенеуніктер неге 1 жылдан бері үнсіз отыр? Әлде нақты себеп бар ма? Осы жайлы сенбі күні сараптама бағдарламасынан білесіздер. Ағымдағы жылдың 4 ақпан күні күндізгі сағат 4-тер шамасында оқыс оқиға орын алды. Кенеттен пайда болған өрт әпсәтте 2 бөлмелі баспананың ойранын шығарған. Абырой болғанда тілсіз жауды дер кезінде көршілер байқап көмекке келіп үлгерген. Ал қызыл жалынмен 6 сағат бойы арпалысқан өрт сөндірушілер болса, жер үйден тек отбасы мүшелерінің төл құжатын алып шыққан. Дәл осы жерде кенеттен пайда болған өрт әпсәтте бүкіл үйді шарпыған. Бұл кезде үйде отбасы мүшелерінен анасы және 5 баласы болған. Абырой болғанда барлығы дін аман. Бүтіндей бір отбасыға пана болып жүрген баспананың қазіргі сиқы міне осындай. Сол күні Эльза әдеттегідей пештің үстінде тамақ пісіріп жатқан. Кенеттен көршісі үйіне жүгіріп келіп, жер үйдің төбесі өртеніп жатқандығын айтады. Сол мезетте отанасы баспанадан балаларын іле-шала киіндіре салып алып шығады. Потом начали вызывать пожарную. Пожарная приехала в 16:30. Өртті көре салып құтқарушыларға қоңырау шала бастадық. 16:30-да жергілікті өрт сөндіру қызмет келді. Бірақ олардың шлангылары үзіліп кетті. Сөйтіп біз келесі өрт сөндіру қызметін шақырттық. Олардың тағы да суы бітіп қалды. 3-рет біз енді Абай ауданынан қосымша күш шақырттық. Олар қызыл жалынды кешкі сағат 9-ға қарай сөндіріп, төл құжаттарымызды ғана алып шықты. Амал таусылған Эльза 4 күн бойы жанұясымен бірге анасының үйін паналауда. Бұл жерде соқылы отбасынан бөлек Эльзаның әпкесі, бала шағасы мен ағасы және анасы тұратын көрінеді. Оқыс оқиғадан кейін Эльзаның балалары әлі сабаққа бармаған. Себебі жанұяның заттары түгелдей өртеніп күлге айналған. Ал ауылдастары мен қайырымды жандар шамасы келгендерінше азық-түлік, киім-кешек пен отбасы мүшелеріне көмектесуде. Вчера нам сообщили, что сокол Эльза у них сгорел дом, она многодетная мама. Кеше біздің ұйымға үйдің өртенгені жайлы хабар түсті. Біз бірден ақпарат таратуға кірістік. Бүгін міне Эльзаның отбасына азынаулақ тамақ пен киім кешек берудеміз. Мұнымен біздің тараптан көмек тоқтап қалмайды, әлі де көмек көрсетілетін болады. Бүгінде Эльзаның шотының нөмірін қайырымды жандарға берудеміз. Ал жергілікті атқамінерлер көмектесеміз деп жанұяға тек уәде беріп жалтаруда. Олардың сөздерінше соқылы отбасына баспана берілуі екіталай. Себебі бұл жанұяның өртенген үйі оларға тіркелмеген көрінеді. Бүгінде олар осы мәселенің төңірегінде жұмыс істеп жатқандықтарын айтып, бар жауапкершілікті аудандағы басшылыққа сілтеді.
На данный вопрос сейчас я вам не могу точно ответить, но в ближайшее время мы постараемся это все решить. Бұл сұраққа мен қазір жауап бере алмаймын. Жақын арада осы мәселені шешуге тырысамыз. Дегенмен де көктемге қарай олардың үй салуына мүмкіндік беру үшін Абай ауданының әкімшілігіне ақылдасып бір шешімге келетін боламыз. Ал көп балалы ананың айтуынша, ол баспананы ақпанның 22-сі күні өз атына аудармақшы болған, бірақ аударып үлгермеген. Я этот дом 22 февраля должна была всё переоформить на себя. Он 4 февраля сгорает. Теперь еще нету 22 февраля, чтобы мне его, да, выкупать. А наш Аким сказал, он же не ваш этот дом, как мы можем вам помочь? Ну это же уже без пяти минут он уже мой получается. А теперь что мне, у меня дом сгорел, теперь куда мне идти с пятерьмя детьми? Бұл жанұяның Тапар кентінде тұрғын үй кезегінде тұрғанына 4 жыл болыпты. Содан бері үйден еш хабар жоқ. Сондықтан Эльза Соколы бұл мәселенің түбіне дейін жеткенше тыным таппайтындығын айтады. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 6 жыл көлемінде фельдшер болып жұмыс істейтін Құндыз Қаңтарбекова мемлекет тарапынан үй ала алмай жүр. 2011 жылы медицина колледжін бітірген жас маман Қарқаралы ауданына дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы бойынша жұмысқа келген. Алайда Қарқаралыға келгенде дипломмен ауылға бағдарламасымен емес, кезекті маман ретінде алып қалған. Ал бүгінгі күні Құндыз 8 айлық баласымен жатақханада тұрып жатыр. Бұқаржау ауданының тұрғыны Гүлден Қонысбаева 4 баланың анасы. Жарынан ерте айырылған жалғыз бастаны үй мәселесі бас қайғыма айналды дейді. Оның айтуынша баласы Құндыз Серікжан қызы осыдан 6 жыл бұрын дипломмен ауылға бағдарламасымен Қарқаралы ауданы жұмысқа барған. Бастапқыда дипломмен ауылға бағдарламасы шеңберінде үймен қамтамасыз етеміз деген әкімшілік тарапы артынша Қарқаралы ауыл емес қала деп жалтарды дейді ана. 2011 жылы барған бағдар ай не жұмыс орнынан жіберілген, содан осы уақытқа дейін үй ала алмай қойдық. Үйдің өшіретінде тұр, үйдің өшіреті өмірі жылжымайды. 20-20 бағдарламасымен барғанбыз, соға кезде біз Қарағанды Қарқаралы қаласымыз, бізде ондай бағдарлама жоқ, бізде ондай заң жоқ деп. Енді бала менің баласымен қайдаған қайт? Бүгінгі таңда Құндыз Қаңтарбаеваның 8 айлық құндақтағы баласы бар. Қарқаралы ауданындағы жатақханалардың бірінде тұрып жатқанына әжептеуір уақыт болған. Бірақ сәуір айының бірінен бастап тұрып жатқан жатақхананы күрделі жөндеу жұмыстарына жабады екен. Ал бұл мекеме жабылса, жас отбасы қайда барып пана табарын білмейді. Аталмыш мәселе бойынша Қарқаралы аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі түсініктеме берді. Азаматша Қаңтарбекова Жұлдыз Серікжанқызы 2013 жылғы 10 қыркүйектегі өтінішіне сәйкес бюджеттік ұйымдардың қызметкері ретінде мемлекеттік тұрғын үй қорынан мұқтаж азаматтар тізімінің 221 кезегіне тіркелген. Бүгінгі күні 219 кезекте. Шенеуніктердің айтуынша Құндыз Қаңтарбековаға бүгінгі күні берілетін дайын үй жоқ. Бәрі де заң жүзінде іске асырылуы керек. Дегенмен де үміт жоқ емес. Қазірдің өзінде тұрғын үйге мұқтаж жандарға арналып 12 пәтерлі 4 тұрғын үйдің жобасы дайындалып қойған. Аяжан Ералы қызы, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жиын өткізіп, Қазақтелеком және Қазпоштаның облыстық филиалдары басшыларының есебін тыңдады. Жиын барысында пошта мен электронды байланыс жүйесін дамыту мәселелері қарастырылды. Отырысқа аудан қала әкімдері онлайн режимінде қатысты. Облыстық Қазақтелеком филиалының басшысы Боранбай Амановтың айтуынша, алдағы уақытта электронды байланыс ғаламтор желісін ауылдық мекендерге де орнату мәселелері жүйелі жүзеге асады. Бүгінде байланыс және коммуникациялық жұмыстарды заманауи үлгіде жүргізу дамып келеді. Атап айтқанда, ағымдағы жылы пошта бөлімдеріне 6000 кассалық аппарат орнатылады. Сондай-ақ, білім денсаулық мекемелеріне жоғары жылдамдықпен жұмыс атқаратын интернет желісі қосылып жатыр. Қалаға осы тұрғындарға өте жақсы егінді болып проект болғанда, безоблачное видеонаблюдение дейді. Біз осы идея негізі мынау, әр үйге камера қоямыз, камера әр неге әр подъез қоямыз, екі камера. Бүгін адамдар келіп кім кетеді, үшін сондай контролға. Сонда екі бір мощный проект барымыз. Келесі баяндаманы Қазпошта акционерлік қоғамы облыстық филиалының басшысы Жанбота Бөкенов жасады. Оның пікірінше, 2016 жылы облыстағы 200 пошта бөлімі, яғни 68% автоматты үлгіге көшкен. Сондай өткен жылы 7 жаңа пошта бөлімі және 8 көшпелі пошта бөлімі ашылған. Енді мынау біз Бұқаржау 39-да супермаркет ашып жатқанымыз, ол жерде де мына біздің клиенттеріміз үшін қолайлы жағдай жасап, корпоративный клиенттеріміз бар мысалы, бізбен жұмыс істеп жатқан, соларға қолайлы болсын, одан кейін халыққа қолайлы болсын деген сондай қызметпен
тағы да соны Құдай қаласа марттың басында ашамыз. Центр денежных переводов дейді. Ол жер 24 сағат істейді тәулігіне. Сол жерден келіп түннің бір уағында сәлемдеме жібере аласыз, валюта сатып ала аласыз. Сондай мәселелер. Асылбек Дүйсебай оптикалық талшықты желісінің құрылысын жүргізіп, сапалы ғаламтор желісін жасауды тапсырды. Сонымен қатар облыс әкімінің бірінші орынбасары пошта және телекоммуникация саласын өркендету заман талабы екенін атап өтті. Жаңабек Нарыф, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Майқұдық елді мекенінің 16-шы ықшам ауданында әр күн таңғы айқай-шумен бастау алады. Бұл аймақтың тұрғындарынан арнамызға көптеген шағымдар түскен болатын. Ал көрші аулалардың тұрғындары болса, тіпті маскүнем қаңғыбастармен күресіп шаршағандарын айтады. Осы орайда арнамыздың тілшілері тәртіп сақшыларымен бірлесе рейд жүргізген болатын. 16-шы мөлтек ауданда бір үйдің іргесінде орналасқан дәмхана тұрғындардың айтуынша барлық маскүнемдер мен қаңғыбастардың мекеніне айналған. Себебі бұл бистро деп аталатын шағын асханада тамақтан гөрі ішімдіктер көп сатылатынға ұқсайды. Ал алкогольдік ішімдіктер бар жерден маскүнемдер де табылары анық. Дәмхана иесінің пікірінше сатылып алушының кім екені маңызды емес, тек сөредегі бар дүниенің сатылғанына ғана жауап беретінін айтады. Когда я открывала магазин, я собирала подписи. Мен бұл дәмхананы ашар алдында тұрғындардан қолхат жинаған болатынмын. Егер де наразы болса, сол кезде келісім бермеулеріне болатын еді. Я кей кезде қаңғыбастар жиналып шу шығаратын кездері де болады. Бірақ ондай кезде осы ауданды қарайтын тәртіп сақшыларын шақырамыз. Олар құжат толтырып, маскүнемдерді салып алып кетеді. Ал ішімдік сату жағына келсек, ол қаңғыбас болса да неге сатпасқа? Ол да адам ғой. Ең бастысы 21-ге толмаған азаматтарға сатпаймын. Тәртіп сақшылары бұл аймақты қаңғыбастар мен маскүнемдер жиі мекен ететін жоққа шығармады. Қаңғыбастардың түнгі уақытқа қарағанда күндізгі уақытта жиі кездесетінін айтты. Және де бистроны назардан тыс қалдырмай, үнемі қадағалап жүретіндерін де ескерді. Жаңағы шағым түсіруіне қарағанда, жаңағы шыққан адамдар, жаңағы кафеден шыққан адамдар осы жерде сөйлесіп, әңгімелесіп тұрғандары осы тұрғындарға кедергі жасайды, жасағандықтан шағым түсіріп отыр. Бірақ өздеріңізге белгілі, тыныштықты бұзу жана түнгі сағат 23-тен таңертеңгі 6-ға дейін біз оларға тыныштықты бұзған үшін әкімшілік жаза қолданамыз. Рейд барысында әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан назардан тыс қалмады. Сондай отбасылардың бірі Трофимовтардың әулеті. Екі бөлмелі пәтерде 8 адам тұрып жатыр. Оның үшеуі бала. Любовь Трофимова мінез-құлқы қиын отбасылардың тіркеуінде тұрғанына жарты жыл болған. Ішімдіктің арбауында кетіп қалған азаматша түзеліп келем, алкогольден аулақпын дегенімен үйдің ішінен спирттің иісі аңқып тұрды. Получилась такая ситуация немножко. Мен барлық өмірімді балама арнадым. Бәріміз ет пен сүйектен жаралғандықтан жанымыз жараланатын кездерде болады. Сондай қиын қыстау кезеңді өз басымнан өткіздім. Ішімдікпен жазам деп ойладым. Бірақ олай болмайтынын енді түсіндім. Қызым осындай жағдайда тұрып жатса да оның мектептегі үлгерімі жақсы. Мен барынша түзелуге тырысамын. Жұмыс іздеп жүрмін. Бірақ күн суық. Жұмысқа қатынау қиын болғандықтан әзірге қоя тұрып, жер аяғы кеңіген соң жұмыс табармын деп шештім. Баспанасыз қалып дала кезіп кеткен қаңғыбастардың қоғамда орны жоқ екені белгілі. Бос жүрістер мен жағымсыз қылықтары қала тұрғындарының наразылығын тудырары да хақ. Тіпті кейбірі тәртіп бұзатын жағдайларды кездесіп жатады. Тағы бір әлеуметтік мәселе ол ішкіш ата-аналардың ел азаматын тәрбиелеуі. Соны көріп өскен баланың болашақта ата-анасының кейпін кешпесіне кім кепіл? Ал тәртіп сақшыларының күнделікті күн тәртібі бұзақылармен күресумен өтеді. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Ерік Күмпейісов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазақстандағы сыбайлас жемқорлықтың себептері мен алғы шарттарын анықтап, оларды жою жұмыстарын күшейту қажет. Бұл президент Нұрсұлтан Назарбаевтың биылғы халыққа жолдауында айтылған маңызды мәселелердің бірі. Жемқорлықпен күрес жұмыстарын білім беру мекемелері де жүйелі түрде жалғастырулары қажет. Осы мақсатта бүгін Қарағанды медициналық колледжінде арнайы жиын өтті. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы жанындағы партиялық бақылау комиссиясының төрағасы, Қарағанды медициналық колледжінің директоры Аманжол Нұрбеков, төрағалық еткен жиынға партиялық бақылау инспекторы Алмас Тәжіғұлов және медициналық колледж ұжымымен студент жастар қатысты. Жиын модераторлары жолдауда қамтылған 4-ші басымдық адами капитал сапасын жақсарту және 5-ші басымдық сыбайлас жемқорлықпен күреске қатысты тапсырмаларды талқылап, осы бағытта атқарылған жұмыстар мен алға қойылатын мақсаттарды саралады. Біз енді медицина саласына мамандар дайындап отырмыз ғой. Ал енді медицина саласында да мамандар дайындау деген ол үлкен нәрсе. Оның ішінде мына
жаңа технологиядан жаңа емдеу, жаңа дәрілер пайда болып атыр. Жаңадан мінекей әр түрлі орындар, денсаулық орындар ашылып атыр. Осыған бізде жаңа мамандар дайындауымыз керек. Биылғы 1 шілдеден бастап мемлекеттің жұмыс берушілердің азаматтардың ортақ жауапкершілігіне негізделген міндетті медициналық сақтандыру жүйесі енгізіле бастайды. Бұл жаңашылдықтан халықтың әлеуметтік әлсіз топтарының қалыс қалмау керектігі де бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Президент жолдауының жаңашылдықтарымен танысып, мәң маңыздылығына көз жеткізген колледж ұжымының алдында зор жауапкершілік тұр. Енді олар елбасы мен ел сенім артқан жастарға дұрыс бағдар берулері тиіс. Арман Кенжебек, Исламбек Оспан, Ерік Күмпейісов, 1 Қарағандар арнасы. Елбасы жолдауын түсіндіру мақсатында аймағымызға келген мәжіліс депутаттарының сапары жалғасуда. Мәжіліс депутаттары Нұрлан Әбдіров пен Қанат Мусин облыстық ішкі істер департаментінің жеке құрамымен кездесті. Отырыс барысында конституцияға енгізілетін реформалар мен елбасының биылғы жылғы халыққа жолдауы талқыланды. Биылғы конституцияға енгізілген реформаларда сот және прокуратура органдарын одан әрі жетілдіру қарастырылған. Мәжіліс депутатының айтуынша, қылмыстық кодекстің бірнеше тармақтарына өзгерістер енгізілген. Қабылданған реформалар ішкі істер қызметкерлерінің құзыретін арттыруды көздейді. Енгізілген 383 бап бойынша құқық қорғау орындарының қызметкерлеріне бойынсынбаған азамат 20 жылға дейін немесе өмір бойы бас бостандығынан айырылады. Сонымен қатар бұл заң айыпкердің билік өкілдеріне қарсылық көрсетуін шектейді. Ну, какие основные моменты, значит, о которых хотелось бы сказать? Осы уақытқа дейін ішкі істер қызметкерлері ұсынған өзгерістерді қарастырып жатырмыз. Ұрып, соғу, дене жарақаттарын салған жағдайда тартылатын жазаны қылмыстық жазалаудан әкімшілік жазалауға көшіруді қозғап жатырмыз. Орын алған жағдайда әкімшілік жазалардың мерзімін ұзарту мен салынатын айыппұлдың мөлшерін көбейту қарастырылуда. Сонымен қатар құқық қорғау саласындағы кадр мәселесі де қаралып жатыр. Елбасы ұсынған жаңа бағыт билік тармақтарының жауапкершілігін күшейтуге арналған. Сонымен қатар ұлттық қауіпсіздік ішкі саясат баса назар аударған. Қабылданған өзгерістерді бірге жүзеге асыруда елбасы жолдауын халықтың түсінгені маңызды дейді шенеуніктер. Біз барлығымыз бірлесе енгізілген реформаларды жүзеге асыру үшін жұмыс жасауымыз қажет. Сондықтан халыққа түсіндіру жұмыстарының маңызы зор. Халық пен билік арасында өзара байланыс болуы міндетті. Отырыс барысында мәжіліс депутаттары елбасының халыққа үндеуін аймақ жұртшылығының қызу талқылап жатқанын айтады. Халық қалаулылармен кездесу барысында сала қызметкерлері көкейлеріндегі жүрген сұрақтарды алға тартты. Аяжан Ералықызы, Асылы Қайырқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, 1 Қарағанды телеарнасы. Жолдау тақырыбын жалғастырайық. Елбасының жаңа жолдауында көрсетілген 5 негізгі басымдықтың бірі адами капиталдың сапасын жақсарту. Бәсекеге қабілетті білім, бұқаралық спорт және заманауи инновация секілді маңызды мәселелерді қамтыған бұл басымдықты қарағандылық жастар, оның ішінде әсіресе спортшылар да үлкен үмітпен қабылдауда. Қарағанды облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының олимпиада резервін даярлау орталығының ұжымы өткізген жиынға қатысып келген тілшіміз тақырыпты толықтырсын. Қарағанды облысының дене шынықтыру және спорт басқармасының олимпиада резервін даярлау орталығының басшысы Жанат Байшылақов ашып жүргізіп отырған жиынға орталық қызметкерлері, спортшылар мен бапкер жаттықтырушылардан бөлек Қарағанды қалалық мәслихатының депутаттары Сайран Сыздықова мен Вячеслав Мазитов және Нұр Отан партиясының өкілі Майя Ағаділова қатысты. Жиын модераторлары елбасы үндеуінің мән маңыздылығы мен жолдауда көрсетілген дамудың жаңа бағыттары жайлы ойларын ортаға салды. Еліміздің биылғы жылғы басты саяси құжатында айтылған межелі міндеттер мен нақты тапсырмалармен танысқан спортшылар да үнсіз қалған жоқ. Ел спортшыларының әлемдік додаларда биіктен көрінуі елбасының ұстанған саясаты мен жылдағы жолдауының жемісі дейді олар. Елбасымыздың жолдауынан біз көп нәрсе күтеміз, әсіресе ол жолдау жастардың үміті ақтау. Жаңағы жастар біздің еліміздің өркендеуіне зор үлес қосады деп сенеді елбасымыз. Және сол үшін барлық жағдай жасалуда. Ол әсіресе спортшылар қатарынан айтқым келетіні, спортшыларға өте жақсы қолдау көрсетіліп тұр. Жаңа жолдауды халық қолдауда, елдің әлеуметтік экономикалық дамуын көздеген жаңа саяси құжаттың арқалаған жүгі ауыр. Соған қарамастан жұрт болып жұмылып жолдаудағы тапсырмаларды жүзеге асыру барлық қазақстандықтардың ортақ міндеті. Арман Кенжебек, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1 Қарағанды арнасы.
Облыс тұрғындарының назарына 9-10 ақпан күндері Қарағанды облыс аумағында ауа райының күрт құбылуы күтілмек. Бұл күндері орталық аймақта қатты жел тұрып, арты бұрқасынға ұласады дейді ауа райын болжаушы мамандар. Қарағанды облыстық қазгидромет орталығының мамандарының айтуынша, 7 ақпаннан бастап еліміздің бас аймақтарында шағын циклон пайда болған. Қазіргі таңда орталық аймаққа қарай ығысып келе жатқан ауа қысымы Қарағанды облысы аумағынан жеткенше күшейе түседі екен. Өз кезегінде оңтүстік батыстан келген циклон орталық өңірде 9-10 ақпан күндері сақталмақ. На территории Западного Казахстана в районе Актюбинска у нас зародился циклон. Батыстан келетін бұл циклон өзімен бірге қатты суық жел мен қарала келді. Соның нәтижесінде аймақта қатты боран тұрды. Желдің күші 15-20 метр секундіне дейін күшейіп, түнде ауа температурасы 18-22 градусқа дейін төмендейді. 9-ы мен 10-ы күні сақталған циклон 11-іне қарай Ресейге қарай кетеді. Бірақ жел тоқтағанымен тағы да 2-3 күн қатты аяз болады деп күтілуде. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік. Аман сау болыңыздар.